Медитация – уайымнан арылу. Біз кейде шаршаған кезде демалғымыз келеді. Ыңғайлы жатыңыз, отырыңыз. Көзіңізді жұмыңыз да, ерекше саяхатты елестетіңіз. Айтқанымның барлығын елестетіп отырыңыз. Қолымызда бір қапшық бар. Сол қапшықты толтырайық. Керек емес нәрсенің барлығын соның ішіне салайық. Өкпе, реніштерді, көз жасын, ұрыс-керісті, сәтсіздікті, өкінішті. Қапшықтың аузын байлап, саяхатқа аттанайық. Сіз тұратын үйден кең жолға шықтық. Жолымыз алыс, қапшығымыз ауыр. Иығымыз ауырды, біз шаршадық. Аяқ-қолымыз талды. Ох, демалғымыз келді. Ендеше демалайық. Қапшықты жерге тастап, жатайық. Терең демалыңыз. Демаламыз. Ауаны тартамыз, тартамыз, шығарамыз. Деміңіз жеңіл, түзу, терең. Жердің иісін сезесіздер ме? Жапырақтардың аңқыған иісі, гүлдердің хош иістері кеудеңді кернейді. Жер бүкіл уайымды, өкініш пен шаршауды сіңіріп, денеңізді күшке, қуанышқа толтырады. Енді әрі қарай жол жүру керек. Тұрыңыздар, қапшықтарымызды көтеріңіздер. Сезесіздер ме? Ол жеңілдеп қалды. Сіз гүлге толы дала бойымен келе жатырсыз. Шегірткелер шырылдап, аралар ызылдап, құстар ән салуда. Осы дыбыстарды мұқият тыңдайық. Алдыңызда мөп-мөлдір бұлақ. Бұлақтың суы емді, дәмді. Сіз бұлаққа созылып, қолыңызды мөлдір суға батырып, мұздай дәмді судан ішіп жатырсыз. Бүкіл денеңіз мұздай судың таралғанын сезесіз бе? Сіз денеңіздің жеңілдеп, жаңарғанын сезесіз. Жақсы, суға түсіңіз. Ол аяғыңызды жұмсақ сипайды, шаршағаныңызды басады. Сіз тастан тасқа секіріп, сізге жеңіл және көңілді қапшық мүлдем жеңілдеп кетті. Түрлі түсті тамшылар шашырап, бетіңізді, маңдайыңызды, мойныңызды, бүкіл денеңізді жаңартады. Керемет! Сіз арғы бетке өтіп шықтыңыз. Ешқандай кедергіден қорықпайсыз. Әдемі жасыл алаңда аппақ әсем үй тұр. Есігі ашық, сізді ішіне шақырып тұрғандай. Сіз кірдіңіз. Алдыңызда пеш. Жылынып, кеуіп алуға болады. Сіз пештің алдына отырып, оттың жарық алауларын қарап отырсыз. Олар көңілді секіріп билеп қояды. Жылы лебіз бетіңізден, қолдарыңыздан сипап, бойды жылытады. Айнала тыныш, жайлы. От сіздің бойыңыздағы реніш, сағыныш, уайымды алып кетеді. Қараңызшы, сіздің қапшығыңыз босап қалды. Сіз үйден шығып, таза ауаны бір жұтасыз. Сіз ризасыз және қуаныштысыз. Самал жел сізді шашыңыздан, бетіңізден сипап өтті. Денеңіз ұшып кетердей жеп-жеңіл. Сіз өзіңізді керемет сезініп тұрсыз. Самал жел сіздің қапшығыңызды қуанышқа, мейірімге, махаббатқа толтырады. Барлық осы байлықты сіз үйіңізге алып барып, өз балаларыңызбен, жақындарыңызбен, достарыңызбен бөлісесіз. Енді көзіңізді ашып, жұмуыңызға болады. Сіз үйдесіз және сізді жақсы көреді.